киров шахтысы іскерліктің жаңа дәуірін бастады Кәсіп орынды жаңғырту бойынша тың бағдарлама әзірленіп қазірде өндіріс ошағында басқарушылардың жаңа командасы қызметкерлер штатын кеңейтуде бұл күндері әкімшілік тұрмыстық кешенді жөндеу жұмыстары қолға алынып жаңа лаваны өндіріске әзірлеуге дайындық басталып кеткен кәсіпорын бастығының бөлмесіндегі өндірістік жиналыс қызу пікірталас форматында өтуде қазірде киров шахтасында к он пластынан өнім алуда келешекте к он пластынан кен өндіруге кіріспекші кәсіпорынның осы бағыттағы жұмыс перспективасы бірнеше ондаған жылдарға белгіленіп отыр басқарушылардың жаңа командасы өндірісті өркендетуге қатысты қатар жоспар әзірлеп қойған қазіргі таңда біз тазарту кенішінен шамамен 25 бес тонна өндіреміз бізге таукен машинасына комбайнер оператор керек қадағалау таукен шеберлері сонымен қоса инженерлік техникалық жұмысшылар қажет бүгінде киров шахтасының тазарту кенішінде жүзге жуық адам жұмыс істейді биылғы жылдың жоспары бойынша жарты миллион тонна көмір өндіру көзделіп отыр кәсіпорында қолайлы жұмыс жағдайын жасау үшін киров шахтасының әкімшілік тұрмыстық кешені шатырын жөндеу жұмыстары басталып аумақ жарықтандырылды сонымен қоса жылыту жүйесін жаңғырту монша кір жуу кешені мен қазандықтарды жөндеу жоспарланып отыр осынау шаруаларды жүзеге асыру үшін мамандар қажеттігі ескеріліп кәсіпорында бірқатар бос жұмыс орындары да ашылды нам ә, требуется значит ы... бізге Таукен саласы бойынша бірқатар жұмыскерлер электр комбайнерлер жерасты жұмыстары бойынша әзірлеуші монтаждаушылар керек осы мамандықты егерген мамандар бүгінде керіп шақтасында да западный шақтасында да тапшы тазарту кенішіндегі Таукен жұмыскерінің жалақысы 600 жүз мыңға дейін 5 разрядтағы проходчиктер 500 жүз тенгеден теңгеден артық еңбекақы алады қосымша участік тегілер 500 000, одан да артық жалақы алады жалпы жылды жақсы бастады западный шахтасында бұрғылау жұмыстары да белсенді жүргізіле бастады бір ай ішінде бригада шамамен 180 метр аумақты игеріп келеді мұнда к 12 10 және жеті қабаттарын өндіру жоспарлануда барлық көмір қарағандылық байту фабрикасына жеткізіледі жаңа басшылық келумен фабриканың өндірістік қуаттылығын екесеге дейін ұлғайтуға мүмкіндік туды бұл ретте күлдің сапалық көрсеткіштері он пайызға дейін болғанда концентраттың шығымы алпыс бір құрап отыр на сегодняшний день стратегия нашей компании это бүгінгі таңда біздің компанияның стратегиясы даму кәсіпорынды өркендету биылғы жылы өндірісті ұлғайту кеңейту бағытына екпін салдық бүгінгі күннің ең негізгі маңызды тапсырмасы еңбекті қорғау қауіпсіздік техникасы фабриканы жаңғыртуға негізделген ауқымды бағдарлама әзірленді бұл іс шараларға қаржы бөлінді біз қайта өңдеу мен өнімділікті ұлғайтуға мүмкіндік беретін бағдарламамен жұмыс жасаудамыз ол белгіленген кесте режимде табысты іскерлік ету үшін еңбек ресурстарын тартуды қажет етеді бұл күнде қарағандылық байыту фабрикасына әр түрлі сала бойынша шамамен 30 шақты жетті. қажет орын бюджетінде тіпті қызметкерлерді оқытуға және қайта даярлауға да қаражат қарастырылды бүгінде орын тобы басшылығында шетелдік жұмысшылар жоқ сондықтан да басқарушылардың жаңа командасы кезінде тұралап қалған өндірісті қалпына келтіруге тырысуда западный және киров шақталарында өндірілген барлық көмір байыту фабрикасына жеткізіледі нәтижесінде кокстелетін және энергетикалық концентраттар шығарылады бақытгүл матуова серік николай шевелев бесінші арна